Күйеуге шыққалы бірінші рет осындай көп сыйлық алып жатырмын. Өмірімде осындай сыйлық алып көрмеппін мен. Туф, қайын жұртым менің, айналайын. Әй, келінжан, қане көрсетші, кім қандай подарка әкелді? Мама, мен сондай бақыттымын бар ғой. Өмірімде осындай көп сыйлық алып көрмеппін. Байғұсым ау, қайдан көресің көп сыйлықты? Төркіндерім менікі сияқты не нефтяник, не банкир емес, өңшең дәрігерлер мен мұғалімдер. А, жоқ, ана гаишник аға. Қойшы гаишник ағаңды. Нервімді қоздырмай. Бір нәрсе болса гаи ағам, гаи ағам деп. Оның несін айтасың? Гаидің бастығы болмағаннан кейін. Көп сөйлемей көрсетші подаркыңды. Мына сырғаны қас Қатипаш апам сыйлады. Әдемі ма? Келді ма? Ой, мынауым деген маған күшті жарасады екен. А, мынау не? А, бұл ма? Бұл духи керемет. Иісін көріңізші. Кім әкелді? Бұны Қатира апам сыйлады. Қатира? Иә. Айналып кетейін, Қатира. Нағыз мен жақсы көретін иіс. Қатира бар ғой, өзі жылда сөйтеді. Жылда мен жақсы көретін жаңа духимді іздеп жүріп әкеліп береді. Сонда керемет. Анау көйлекті кім әкелді? Көйлек мына? Иә, иә. Бұны Салтанат сыйлады. Салтанат? Иә. Салтанаттың есі дұрыс па? Әй, мынау саған тар ғой, не Салтанат сенің размеріңді білмей ма? Қайын сіңліңе бер. Мам! Әй, қыз деген қонақ. Қыздың наласы жаман болады. Қызды ренжітпеу керек. Оның үстіне қып-қызыл қылып мынаны келіншектер киюге болмайды. Болды, қайын сіңліңе бересің. Мынау не? Сотка ма? Оны Ғалым ағам берді. Ғалым ағам? Иә, иә. А вот сенде сотка бар, менде жоқ. Не Инстаграмға кіре алмаймын, не Ватсаппен сөйлесе алмаймын. Ескі жаман телефонмен жүрмін, трактор сияқты тырық, тырық кетеді. Болды, бүгіннен бастап Инстаграмға кірем, Ватсапта отырам, менікі. Әй, осы саған мана қырғын конвертте салып ақша беріп жатыр еді ғой? А, иә, иә. Әкел, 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 әкел. Бірақ мен оны өзіме жұмсайын деп едім. Не жұмсайсың? Не керек саған? Не керек айтшы? Көйлегің көк, тамағың тоқ, ішкенің алдында, ішпегенің артында. Ет жоқ еді, ет аламыз. Оның үстіне, ой, мынау евро беріпті ғой. Как раз мен бүгін қонаққа барам, мына бір конвертті сонда берем, қалғанына ет алам. А сонда маған не қалды? Саған? Саған міне гүл. Осы гүлдей жайнап, қосағыңменен қосағарып, бақытты болып, үбірлі-шүбірлі болып, аңсаған арманыңа жетуіңе шын жүректен тілектеспін. Тілек білдіруші сүйікті енең. А мынаның барлығын мен алам. Қонаққа барам, Ватсапқа кірем, қызыма берем. Тауба, тауба, менің төркіндерім болмаса мынаның бәрі қайда? Тауба, тауба,